Қайырлы күн, қадірменді көрермен. Алматы телеарнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Қайрат Советбекұлы. Қазір көретіндеріңіз. Елімізде бір тоннадан аса героин жойылды. Аса ауыр көлемде анықталған есірткі Қазақстанға қайдан келген? Алматыда толастамай жауып тұрған қардың қалындығы қаншаға жетті? Көктайғақ салдарынан неше жол апаты орын алды? Жамбылда бір ауылды су басты. Төтенше жағдай ненің салдарынан болды? Зардап шеккендер бар ма? Елімізде бір тонна героинның көзі жойылды. Есірткінің аса ірі партиясын экономикалық тергеу департаментінің қызметкерлері халықаралық арнайы операция кезінде тәркілеген. Комитет қызметкерлер Германияның қылмыстық кеден полициясымен бірлесе отырып, Ресей, Беларусь, Литва, Польша және Нидерланд құқық қорғау және кеден қызметтерінің көмегімен қылмыстың бетін ашты. Бір анығы, 2019 жылы еліміздің аумағына өңделген мәрмәр деген атаумен жүктелген. Нидерландқа жөнелтілген тауарды тексеру кезінде тергеушілер героин бар 2208 брикетті анықтаған. Ұйымдасқан қылмыстық топ есірткі транзитін Ираннан Еуропалық одақ елдеріне өткізуді жоспарлапты. Есірткінің бір бөлігі қаржы мониторинг қызметкерлерінің бақылауымен Германияға жеткізілген. Мұнда тауарды алу кезінде Түркия елінің азаматтары ұсталды. Қазір бұл іс бойынша қылмыстық кодекстің 286 бабы 4-ші бөліміне сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Жамбыл облысы Талас ауданында бүтін бір ауылда су шайып кете жаздады. Кеше кешкі сағат 18:00 шамасында басталған төтенше жағдай қардың еруінен болған. Оқиға Майтөбе ауылына қарама-қарсы жатқан Қаратау қарының еруінен орын алған. Ағын судың пайда болу себебі күннің күрт жылып кетуінен. Сонымен қатар жауын-шашынның қатты жауып тұруына байланысты болды дейді төтеншеліктер. Табиғи апатты ауыздықтау үшін облыстық маңызы бар автомобиль жолының маңынан арық қазу арқылы Билі көл-көліне суда бұру жұмыстары жүргізілген. Жергілікті атқарушы органнан 15 адам, 4 жеңіл техника, 1 экскаватор және аудандық төтенше жағдай бөлімінен 6 жеке құрам мен 2 техника жұмыс істеп жатыр. Алматыда жеке сектордан граната табылды. Есік тұтқасына байланған жарылғыш зат туралы ақпарат әлеуметтік желіде тарады. Бенеде шаһардағы бір ауданда әскерилер мен тәртіп сақшыларының қоршап тастағаны анық көрінеді. Ал куәгерлер граната Қарғалы шағын ауданындағы Редька көшесінен табылғанын айтылған. Қалалық полиция департаментінің баспасөз қызметі жарылғыш заттың жауынгерлік емес екенін анықтады. Табылған граната арнайы сараптамаға жіберілді. Қазір бұл факт сотқа дейінгі тергеп тексерудің бірыңғай тізіміне тіркелді, деді полиция қызметкерлері. Алматы облысындағы Нұрия тұрғын үй кешеніндегі көп қабатты үй өртенді. Қызыл жалын туралы хабарлама төтенше жағдайлар басқармасына кеше сағат 17:57-де келіп түскен. Талғар ауданы Бесағаш ауылында болған оқиғаның видеосы әлеуметтік желіде тарады. Онда тұрғын үйдің жоғары қабаттары қатты жанған байқауға болады. Тұрғындардың сөзінше өрт бастапқыда 9 қабатта 2 үйдің ортасындағы оқшаулағыш материалдың жануынан басталыпты. Оқиға орнына төтенше жағдайлар басқармасының 6 техникасы мен жеке құрамның 16 адамы, сондай-ақ Алматы қалалық төтенше жағдайлар департаментінің 10 қызметкері мен 2 техникасы жұмылдырылған. Зардап шеккендер жоқ. Қазақстанның денсаулық сақтау министрлігі қазірдің өзінде елде британдық штамм коронавирусын жұқтырған адамдар бар екенін жоққа шығармайды. Алайда бұл туралы әзірге ресми деректер жоқ. Өткен тәулікте коронавирустық инфекцияның 766 жаңа жағдайы тіркеліп, 100 адам пневмониямен ауырды. Бұл жолы ең үлкен өсім Нұр-Сұлтанда байқалады. Алматыда 111 факт. Өткен тәулікте COVID-19-дан 584 адам сауығып шықты. 8 адам мерт болған, 267 науқастың жағдайы ауыр. Тағы 42-сі аппаратқа қосылған. Эпидемиологиялық ахуал әлемнің көптеген елдерінде ұшып барады. Қытай билігі тағы бірнеше ірі қалаларда қатаң карантиндер енгізді. Локдаун аймағында шамамен 23 миллион адам бар. Жыл басынан бері елде 300-ден астам жаңа расталған жағдайлар анықталды. Халықаралық сарапшылар Уханьдағы коронавирустың шығу тегін зерттемек. Аспан асты елі әр түрлі аймақтарда күдікті ұшақтар әлде пайда болып жатқанын айтады. Ал Германияда карантин тағы 8 немесе 10 аптаға созылуы мүмкін. Бұл туралы канцлер Ангела Меркель мәлімдеді.
Пандемия басталғаннан бері елде 2 миллионға жуық жағдай расталды, және күн сайын қайтыс болғандар саны өте жоғары деңгейде қалып отыр. Сонымен қатар, бір күн бұрын Германияда олар коронавирустың тағы бір штамының болғандығын растады. Бұл жолы ол оңтүстік Африкадан келген болуы керек. Португалиядағы статистикада көңіл көншітпей, ел үкіметі бейсенбіде кем дегенде бір айға карантин енгізуді жоспарлап отыр. Өзгеде жаңалықтардан. Ескі банкноттарды жаңасына ауыстырып үлгеріңіз. Еліміздің ұлттық банкі 2006 жылы шыққан 2000, 5000 және 10000 теңгелік ақша номиналдарының осы жылдың 1 ақпаннан кейін жарамсыз болатынын ескертеді. Айта кетейік, ескі үлгідегі ақша номиналын ауыстыру мерзімі осы уақытқа дейін ұзартылып келген еді. Оған ұлттық банкке келіп түскен көптеген өтініштер себеп болған. Егер сізде немесе таныстарыңызда аталған банкноттар бар болса, онда сіздер тек ұлттық банктің филиалдарында жарамды ақша белгілеріне ауыстыра аласыздар. Алматы қаласы бойынша филиал мекенжайы Панфилов көшесі 98 үй, Әйтеке би көшесінің қиылысында орналасқан. Өзге қаладағы филиалдардың мекенжайларын ұлттық банк сайтынан білуге болады. 2021 жылдың 1 ақпаннан кейін аталған купюралар ауыстыру мүмкін болмайды. Елімізде жемқорлық жайлаған облыстардың атауы белгілі болды. Тұрғындар мен кәсіпкерлер арасында арнайы жүргізілген сауалнаманың нәтижесінде Жамбыл, Атырау, Қарағанды, Қызылорда, Ақмола, Павлодар, Батыс Қазақстан, Алматы облыстарында және Нұрсұлтан, Шымкент қалаларында мәселені шешу үшін пара беруге тура келетін айтылған. Ол туралы бүгін Transparency Казахстан қоғамдық қорының атқарушы директоры Ольга Шиян айтты. Порталға келген шағымдардың басым бөлігі полицияның, аудан әкімдерінің, мемлекеттік ауырханалар мен емханалардың, салық органдары мен жеке сот орындаушыларының жұмыс сапасына көңіл толмағандарын білдірген. Өтініш берушілердің пікірінше әуре сарсанға салу, мемлекеттік органдарының өтініш берушілердің мәселелерін қараудағы әрекетсіздігі қызметкерлердің біліксіздігі себепкер болған. Сарапшылар қала, облыс және аудан деңгейінде 9000 респондентке сауалнама жүргізіп, ашық диалог порталына келген 1347 шағымды талдаған. Елімізде бүгіннен бастап мерзімді әскери қызметке шақыруға тіркеу басталды. Алматы қаласы бойынша 7000-нан астам азамат борышын өтеуге тиіс. Олар қарулы күштер қатарына, ұлттық ұлан сапына, шекара және мемлекеттік күзет қызметтеріне алынады. Айта кету керек, биыл медициналық тексеріс талаптары өзгерген. Әріптесім Ұлағат арғын айтып береді. Елімізде пандемияға қарамастан болашақ сарбаздардың денсаулығын тексеру мен оларды қабылдау карантин талаптарын сақтай отырып жүргізілуде. Мәселен, Бостандық ауданына қарасты әскери бөлімде 1000-ға жуық азамат тіркеуде тұр. Жігіттердің денсаулық жағдайын алдымен аудандық әскери дәрігерлік комиссия тексереді. Одан өткендер қалалық тексеруге жіберіледі. Қазір қаладағы 17 жасқа толған жас өспірімдерді есепке алу мақсатында әскери бөлімге шақырып отырмыз. Осы жұмыс арқылы біз әскерге жарамды азаматтардың санын, білім деңгейін және дене даярлығын айқындайтын боламыз. Шақырушылардың басым бөлігі әскерге бару әр жігіттің міндеті деп санайды. Жеке өз басым үшін әскерге барып келу маңызды. Себебі алдағы уақытта дзюдодан Қазақстанның ұлттық құрамасында болғым келеді. Ол үшін әскерге барып физикалық тұрғыда шыныққым келеді. Қазір әскери бөлімнен медициналық тексеруден өтіп жатырмын. Алдағы уақытта оқуға түспей қалсам, әскерге барып келуді жоспарлап отырмын. Бұл әр азаматтың отан алдындағы борышы ғой. Әскери дәрігерлік комиссия құрамында терапевт, хирург, психотерапевт те бар. Болашақ жауынгерлердің денсаулығына аса қатаң мән беріледі. Сондай-ақ мерзімді әскери қызметке бару үшін нарко және түрлі қатерлі ауруларға лабораториялық тестілеуден өтуі керек. Қазір өткен жылдармен салыстырғанда жасөспірімдердің денсаулық жағдайы мен физикалық түрде дайындығы тұрақты. Талап бойынша десанттық шабуылшы болғысы келетіндерге тәртіп қатаң. Олардың бойы ұзын, денсаулығы мықты болуы керек. Елімізде жасөспірімдерді әскери есепке қою қаңтардан наурызға дейін жалғасады. Медициналық тексеруден кейін оларға арнайы тіркеу куәлігі беріледі. Бұл азаматтың әскери есепке қойылғанын білдіреді. Ұлағат арғын, Рашид Шүкіралиев, Алматы телеарнасы. Соңғы екі күнде 7 қазақстандық жол апатынан қаза тауып 50 адам жарақат алған. Ал республикалық жолдарда жалпы 35 жол апаты болды. Ол туралы Ішкі істер министрлігінің ресми өкілі Нұрділдә Ораз айтты. Оның сөзінше алдағы күндері Шығыс Қазақстан, Жамбыл, Маңғыстау, Павлодар және Түркістан облыстарында ауа райы нашарлайды. Сондықтан
көлікпен алыс сапарларға шықпауды сұрады. Қар құрсауынан полиция күшімен 30-дан астам көлік эвакуацияланды. Ішкі істер министрлігі жүргізушілерден ауа райының нашарлауы және жолдардың жабылуы туралы хабарламаларды назарға алуды сұрайды. Кеше еліміздің бірқатар өңірлерінде ауа райының бұзылуына байланысты әуе рейстері кешіктірілген еді. Бес облыста күре жолдар жабылды. Желдің күші қатты болуынан елордада кейбір үйлердің қабырғасы құлаған. Ал Қазгидрометтің мәліметінше алдағы үш күнде жалпы республика аумағында боранды күндер болмайды дейді. 14-15 қаңтарда жерорта теңізі циклонының келуімен ауа температурасының жоғарылауы күтіледі. Кей жерлерде қар жауады, оңтүстікте және батыста жауын шашын, боран, туман, желдің күшеюі, батыс және оңтүстік облыстарда көктайғақ болады. Ал Алматыда түнгі сағат 4:30-нан жауа бастаған қардың қалыңдығы 15 сантиметрге дейін жетті. Ал таңға 9-дан бастап мамандар қар күреуге кіріскен. Қазір көшелер, жүргіншілер аймақтары, қоғамдық көлік аялдамалары тазартылып жатыр. Ол үшін 630 арнайы техника мен 1907 жұмысшы тартылған. Мегаполис жолдарына таңнан бері көктайғаққа қарсы 5800 тонна арнайы ұнтақ себілді. Таңертеңнен бері қаладан 500 текше метр қар шығарылды. Ал негізгі бөлігі қар жауы тоқтағаннан соң түнгі уақытта толықтай шығарылатын болады. Қазірдің өзінде Ақұлпаның қалыңдығы 10 сантиметрден асып тұр. Сондай ақ шаһарда қалың жауған қардан 70 жол көлік оқиғасы тіркелген. Қалалық полиция департаментінің мәліметінше көлік апатынан 6 адам зардап шекті. Ауа райының нашарлауына байланысты Алматы қалалық полиция департаменті жол ережелерін қатаң сақтауды және қауіпсіздік шараларын сақтауды еске салады. Түнгі сағат 3-тен бастап шаһарда 70-тен астам жол көлік оқиғасы болды. Әзірге айтар ақпар осындай болды. Сағат 19:00-де кешкі жаңалықтарды өткізіп алмаңыздар. Амандықты жөзесек.